Сәлем достар, сіздерге ЭЦП алу жолдарын көрсететін боламын. Бұл видео сіздерге пайдалы болады деп ойлаймын. Мен каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып қолдап кетіңіздер. Google-ға кіріп аласыздар және Национальный удостоверяющий центр деп жазасыздар. PKI Gov.kz деп жазасыздар. Міне осылай басты бетке кіресіздер. Мне кірілген кезде осылай получение ключа ЭЦП без посещения ЦОН деп тұр. Соған кіресіздер. Осы жерде физический лицаны таңдайсыздар. Төменге қарай түскен кезде подать заявкуды басасыздар. Осы жерге прочитала деген жерге галочка қойып, проверить дегенді басасыздар. Код картинки деген жердегі кодты жазатын боласыздар. Введите код картинки деген жерге. Одан кейін астында иін деп тұрады, сол жерге өздеріңіздің иіндеріңізді жазасыздар. Жазып болғаннан кейін проверить иін деген жерге жібересіздер. Міне жіберген кезде осылай сіздердің аты жөндеріңіз және иіндеріңіз шығады. Одан кейін подтвердить дегенді басасыздар. Келесі шаг бізде телефон номерімізді жазып, код жіберетін боламыз. Получить код дегенді басамыз. Одан кейін сіздердің номерлеріңізге, базаға тіркелген номерлеріңізге код келеді. Сол кодты осы жерге жазатын боласыздар. Кодты жазып болғаннан кейін келесі шақта сіздер видео проверкадан өту керек боласыздар. Егер де сіздерде ноутбуктарыңызда камера қосылатын болса, сол жерге камераны қосып өздеріңізге ашсаңыздар болады. Егер де қашықтықта орналасқан кісіге ашатын болсаңыз, мына жерге мен сіздерге суретті қойып кетем. QR-ды сканерлен өткізіп, келесі адамға ссылка арқылы жіберіп, видеодан өткізе аласыздар. Сол арқылы осылай QR-дан өткізіп келесі шаққа өткізетін боласыздар. Міне осылай видеодан өткен кейін разрешить дегенді басасыздар. Сіздер алдын ала ЭЦП-ны сақтайтын файлды ашып дайындап қоясыздар. Одан кейін осылай галочка қоясыздар. Таныстым деп. Әрі қарай енгізуді басасыздар. Кілт қоймасын таңдау және тапсырыс беру деген жерге басып, жаңағы новыйдан ашып қойған файлдарыңызды осы жерде сохранить етесіздер. Файлды папкаға сақтап болғаннан кейін келесі шаққа өткізеді сіздерді. Төртінші шақта бұл жерде сертификатты жүктеу. Осыны басасыздар. Және парольдарыңызды жазасыздар. Екі рет қатесіз ұмытпайтын парольдарыңызды жазып, сертификатты жүктеп аласыздар. Міне сіздерге ЭЦП ключ ашылды.